мынау жаңартылған білім беру мазмұнында мектептерде орта білім беру саласында елбасының 4К дағдысын қалыптастыру жолдары кеңінен өріс алуда. Естеріңізде ме, Қарлығаш, мен сабақта осы көп айтқанмын. 4К дағдысын. Формировать 4К. Креативность, коммуникация, критическое мышление, умение работать в команде. Или же коллаборация. Помните, 4К? 4К. Осыны мен айтқан болатынмын. Соның ішіне қайталаймын. Бірінші, критическое мышление. Қазақ тілінде сыни тұрғыдан ойлау қабілетін дамыту. Креативность деген қазір мен айтып отырған шығармашылдандыру. Коллаборация деген сотрудничество немесе командада жұмыс істей білу дағдысы. Және коммуникация деген қарым-қатынас. Мінекей тұлға қалыптастырудағы 4К дағдысын елбасының жолдауында айтылған, соңғы жолдауында айтылған 4К дағдысы осы 4К. Жазып аламыз ба, жоқ, есте сақтаймыз ба? Түртіп аласыздар ма, Жанат? Тұлғаны қалыптастырудың 4К дегенде бас әріппен қойсыздар. 4К дағдысы. Бас әріппен К қойынды. Орыс тілінде төртеуге К әріппен келеді. Сондықтан К болып аталып тұр. Қазақ тіліне аударғанда бұлар К әріппен аударылмайды бәрібірдей. Бірінші, коммуникация, қарым-қатынас. Екінші, креативческое шығармашылық. Жоқ, критическое мышление. Критическое мышление сыни тұрғыдан ойлау. Сыни тұрғыдан ойлау қабілеті, дағдысы немесе. Үшінші, жаңа сіз айтқан креативность немесе шығармашылдандыру. Шығармашылық қабілетін дамыту. Бар ма? Және төртінші, нағыл дейсіз? Командамен. Дұрыс айтасыз, төртінші командада жұмыс істей білу дағдысы. Оны орыстар коллаборация дейді. Сондай термин бар. Коллаборация. Переводится с русского, это сотрудничество. Сотрудничество дегеніміз командада жұмыс істей білу дағдысы. Мысалы, жобалай оқу технологиясында, топтық жұмыс технологиясында, дебат технологиясында командада жұмыс істей білу дағдысы қалыптасу керек қой. Оқушыларда да, студенттерде де, магистранттарда да, барлығында. Сонымен осы 4К дағдысының біздің екінші заңдылығымыз білім беруді шығармашылдандыру, креативтендіру, соның екінші пунктіне сәйкес келіп тұр екен. Ары қарай, білім беру үдерісінің шығармашылық сипаты, дәрісті жалғастырамыз. Білім беру үдерісінің шығармашылық сипаты, оқу пәні бағдарламаларының мазмұндық құрылымдық жүйесі. Не арқылы жүзеге асыратынын айтып отырмын, бұны міндетті түрде жазып алу керек. Білім беру үдерісінің шығармашылық сипаты, оқу пәні бағдарламаларының мазмұндық құрылымдық жүйесі. Өтір арқылы жалғастырайық. Білім беру технологиялары. Қайталаймын. Оқу пәні бағдарламаларының мазмұндық құрылымдық жүйесі, білім беру технологиялары мен әдістемелерінің түрлендірілуі. Білім беру технологиялары мен әдістемелерінің түрлендірілуі. Бар ма? Түрлендірілуі. Ақпараттық технологиялардың қолданыс өрісі. Және профессорлық оқытушылық құрамының шығармашылық, креативтік әлеуеті арқылы анықталады, әрі жүзеге асырылады. Және профессор оқытушылар құрамының белгілі оқу орнының әрине профессор оқытушылар құрамының шығармашылық немесе креативтілік әлеуеті арқылы естіліп тұр ғой, шығармашылық әлеуеті арқылы. Шығармашылық немесе креативтік әлеуеті арқылы анықталады, әрі жүзеге асырылады. Шығармашылдандыру түсінікті ол креативтендіру заңдылықтары. Білім беруде ол негізгі басты заңдылықтардың бірден саналады, дарландыру заңдылығынан кейін екінші орынға қойып отқанымыз осы. Келесі, үшінші заңдылыққа көшейік, балалар, оза оқыту, орысша опережающие заңдылықтары. Оза оқыту заңдылықтары. Жалпы білім беру үдерісі деп балалар, мен орта білім, жоғары білім түгел алып отырмын. Жалпы білім беру үдерісі
әрдайым қозғалыста болатын. Әрдайым қозғалыста болатын. Динамикалық болмысы ерекше. Динамикалық болмысы ерекше. Динамикалық болмысы ерекше көрінетін құбылыс. Динамикалық болмысы ерекше көрінетін құбылыс. Так. Өздеріңіз айтып көріңіздерші, бәлкім сіздер айтарсыздар. Оза оқытуды қалай түсінесіздер? Сабақ бересіздер ғой жоғары оқу орындарында, Қарлығаш. Так. Жаңалықтарды алдын ала сезіну. Тағы да. Жалпы не ол оза оқыту? Что значит опережающий обучать? Опережать время, опережать события, опережать те или иные реформы. Қалай түсінесіздер бұны, оза оқыту дегенде? Жаңағы педагогикалық технология қолдану әр сабақта. Иә, дұрыс айтасыз, иә. Иә, тағы да. Тек қана технологияларды қолданумен шектеле ме оза оқыту? Қалай білесіздер? Технологиямен шектелмейді, ол білім беру реформасына да байланысты шығар. Жақсы, тағы да. Қазір өзгермелі жағдайда жоғары білім беру саласында қандай жаңалықтар болып жатыр қазір? Айтыңыздаршы. Не бар бізде? Біз өндіріске маман дайындап жатқанда өндіріспен бірге жұмыс жасау бар ма бізде? Біздің өндірісіміз мектеп қой енді. Тығыз қарым-қатынас бар ма бізде? Практика, педагогикалық. Иә, педагогикалық практикадан өтеді. Жақсы, педагогикалық практикадан айталық Назарбаев зияткерлік мектебінен біздің студенттеріміз практикадан өткенде, тәуір өткен студенттеріміз ары қарай соны жұмысқа алу туралы келісімшартқа отырады. Так, тағы да қандай жаңалықтар бар? Бүгінгі таңда жоғары білім беру жүйесінде балалар. Өткенде мен айтқам осыны жаңалықтарды. Ойлаңыздаршы. Кімнің есінде? Қандай жаңалықтар бар екен? Инклюзивті білім беру дегеніміз не, балалар? Ол қандай жаңалық еді? Естеріңізге түсіріңдерші. Академиялық ұтқырлық деген жаңалық бар ма бізде? Академиялық ұтқырлық. Бар ғой, шетелдерге барып, академиялық ұтқырлықпенен студенттер, магистранттар, докторанттар білім беру тәжірибесін өтіп жатыр ма, жоқ па? Тағы да, естеріңізге түсіріңіздер, үйде отырсыздар ғой, түсініп отырмын, бірақ кей тұрған мен. Тағы да. Жақсы, жазайық. Заман талаптары мен ғылым мен техника жетістіктеріне лайық. Заман талаптары мен тезірек жылдамырақ ойлансақ, уақытты ұтымды пайдаланамыз дегенім ғой. Заман талаптары мен ғылым мен техника жетістіктеріне лайық. Ғылым мен техника жетістіктеріне лайық. Жалпы білім беру жүйесінің жаңалыққа бейім болуы, және ең бастысы жаңалықтарды алдын ала сезініп, келер уақыттың маманын даярлап шығуға. Анау микрофонды сәл бәсеңдетіп қойсаңыздар, жағындағы шу естілмейді. Жаңалықтарды алдын ала сезініп, келер уақыттың маманын даярлап шығуға алдын ала даяр болуы керек. Так. Сондықтан оза оқыту заңдылықтары, қалай ойлайсыздар? Жалпы білім беретін мектепке тән болу керек па, жоқ, жоғары білім беру жүйесіне тән болу керек па, оза оқыту заңдылықтары? Балалар, қалай ойлайсыздар? Ең алдыменен. Қарлығаш, дұрыс айтасыз. Жарайсыз. Оза оқыту заңдылықтары әсіресе жоғары білім беру жүйесіне тән болу керек. Дұрыс айтасыз. Өйткені сол мектепке маман дайындайтын осы жоғары оқу орны ғой. Дұрыс айтасыз. Оза оқыту заңдылықтары әсіресе жоғары білім беру жүйесіне тән болуы керек. Так, түсінікті. Бірнеше жаңалықтарды осы жоғары білім беру жүйесінде біз атап айттық. Ары қарай, әсіресе нацикалық тест деген тапсырып жатыр, мектепке баратын, квалификациясын көтеретіндер тапсырып жатқан жоқ, ұлттық квалификациялық тест деген сияқты өлі орталығынан біріктілік көтеруден өтіп жатыр. Осының барлығы оза оқытудың алғышарттары деп білеміз.